Еліміздегі қоғамдық көліктердің 80% ескірген. Биыл қазақстандық машина жасаушылардың қолдау бағытында отандық автобустармен қамтамасыз ету жөнінде үкімет кешенінде бағдарлама қабылданған болатын. Бұл құжатқа сәйкес жолаушылар тасымалмен айналысатын кәсіпорындар жеңілдетілген несиемен Қазақстанда жасалған автобустарды ала алады. Қазір семейдегі автобус құрастыру зауыты осы бағдарламаға сәйкес Атырау қаласына 120 автобус жөнеліп келе жатыр. Болашақта жаңадан 30 жұмыс орны ашылып, кәсіпорын келесі жылы 500 автобус құрастыруды жоспарлап отыр. Темірден бастап кузовын бәрін өзіміз жасаймыз. Сонда 40% ана 100% ақшасын 40% Қазақстанда қалады ақшасы автобусын. Сол үшін қазір Семей қаласымен келісімге келіп жатырмыз. Ол Семей қаласы 160 автобус алады. Енді Ақтау қаласы бар, Петропавл қаласы бар. Бәрімен қазір сөйлесіп жатырмыз. Болашақта біздің автобустар сол жақта жүреді.